Саламатсызба, құрметті студенттер. Қазақстанның қазіргі заманғы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Нұрсұлтан Назарбаев тарихтағы тұлға. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Қазақстан Республикасының жаңғыру жолында бірінші президенттің бастамалары. Қазақстандық мемлекеттіліктің үлгісі. Екінші сұрақ. Әлем эпицентрі. Сындарлы 10 жыл. Атты кітабындағы қазіргі заман мәселелерінің ұлттық қауіпсіздік пен территориялық тұтастық мәселесіне әсері. Үшінші сұрақ. Жаңа Қазақстан ол ұлы үстердің ұйтқысы болған ұлы дала мұрагері. Нұрсұлтан Назарбаевтың нұрлы жолы Қазақстандық даму жолы бағдарламасының тарихи маңыздылығы. Төртінші сұрақ. Нұрсұлтан Назарбаевтың 30 елдің қатарына ену мақсатында бағытталған жанару тәуелсіздік белестері атты еңбегінде. Құрметті студенттер, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1940 жылы 6 шілдеде Алматы облысы Каскелен ауданы Шамалған ауылында дүниеге келген. 1967 жылы Қарағанды металлургия комбинаты жанындағы жоғары техникалық оқу орнын бітірді. Қазіргі кезде Нұрсұлтан Назарбаев экономика ғылымдарының докторы. Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының, халықаралық инженерлік академияның, Ресей Федерациясы әлеуметтік ғылымдар академиясының академигі. Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің құрметті профессоры. Беларусь ғылым академиясының құрметті мүшесі. Михаил Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің құрметті профессоры. 1960-69 жылдары Қарағанды металлургия заводында жұмыс істеді. 1969-73 жылдары Қарағанды облысы Теміртау қаласындағы партия комсомол жұмыстарында жауапты қызметтер атқарды. 1973-77 жылдары Қармет комбинаттың партком хатшысы болып қызмет атқарды. 1977-79 жылдары Қарағанды облыстық партия комитетінің хатшысы, екінші хатшысы болған. 1979-84 жылдары Қазақстан Компартиялық партиясының орталық комитетінің хатшысы. 1984-89 жылдары Қазақстан Республикасының министрлер кеңесінің төрағасы. 1989-1991 жылдары Қазақстанның Коммунистік партияның орталық комитетінің бірінші хатшысы. 1990 жылғы ақпан-сәуір аралығында Қазақстан Республикасының жоғары кеңесінің төрағасы болды. 1990 жылдың сәуірінен Қазақстан Республикасының президенті. 1991 жылдың 1 желтоқсанында тұңғыш рет Қазақстан президентінің жалпы халықтық сайлау өтті. Сайлау нәтижесінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басым дауыспен 98,7% жеңіске жетті. 1995 жылдың 29 сәуірінде жалпы халықтық референдум нәтижесінде Қазақстан Республикасы президенті Назарбаевтың өкілеттілігі 2000 жылға дейін ұзартылды. 1999 жылдың 10 қатарында өткен жалпы халықтық сайлаудың нәтижесінде Нұрсұлтан Назарбаев 79,78% дауыс алып, Қазақстан Республикасы президенті болып қайта сайланды. 2005 жылдың 4 желтоқсанында сайлаушылардың 91,5% дауысын алып, Қазақстан Республикасының президенті болып қайта сайланды. 2010 жылыда 14 маусымда Қазақстан Республикасының кейбір конституциялық заңдарына Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің елбасының қызметінің қамтамасыз ету саласында
заңнаманы жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтыруды енгізу туралы заңды конституциялық күш заң енді. 2001 жылдың 3 сәуірінде сайлаушылардың 95,5%-ға дауысын алып, Қазақстан Республикасының президенті болып қайта сайланды. Тұңғыш президент Қазақстан Республикасының Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы, Қазақстан қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы, дүниежүзі қазақтары қауымдастығы төралқасының төрағасы болып қызмет атқарды. Біз ұлы жолға шықтық, арманды сапарға аттандық. Қолымызда тәуелсіздіктің көк туы, ел таңбамыз бар халықтың басын біріктірер киелі шаңырағымыз. Арманымызды алға барар қанатты пырақтарымыз бар. Лайым бетімізден жарылқасын, үлкен жолдың үстінде біздің ата-бабаларымыз аруағы желеп-жебеп жүрсін деген Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті. Қазақстан Республикасының жаңа конституциясының Қазақстан Республикасының президенті ұсынып, оны халық 1995 жылғы 30 тамыздағы республикалық референдумда қабылдады. Осы слайдта көрсетілген. Елінің ұлы болсаң, еліне жанын ашса, азаматтық намысың болса, қазақтың ұлттық жалғыз мемлекеттігін нығайып, көркеу жолында жан терінді сығып жүріп еңбек ет, жердің де, елдің де иесі өзін екенін ұмытпа деген Нұрсұлтан Назарбаев. Құрметті студенттер, назар аударыңыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбектері. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әлемдік бейбітшілікке бағытталған жаһандық сипаттағы қызметтері жан-жақты сарапталған бұл жинақта Евразия кеңістігінде 9 мемлекеттің зиялы қауым өкілдерінің мақалаларымен топтастырылған. Осы алдындағы кітапта Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың фотосуреттері жинақталған. Қазақтың өзіндік ұлттық қасиеттерін қалыптасуына қамқорлық жасау менің президенттікте, перзенттікте парызым деген Нұрсұлтан Назарбаев. 2010 жылы Қазақстан Республикамызда Астана қаласында саммит ОБСЕ өтті. Құрметті студенттер, осы слайдта Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбектері. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбектері. Қазақстан Республикамыздың тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбектері. Біздің ұрпақ алдында бабалар қол жеткізген игілікті сақтау, қайта қалпына келтірілген мемлекетіміздің нығайту және дүниежүзілік қауымдастық талаптарына сай жаңа сапалық деңгейге көтерілу міндеті тұр деген Нұрсұлтан Назарбаев. Әлем эпицентрі сындарлы 10 жыл атты кітабындағы қазіргі заман мәселелерінің ұлттық қауіпсіздік пен территориялық тұтастық мәселесінің әсері деген келесі сұрағымыз. Семей полигонының жабылуы және ядролық қарусыздану процесі бұл Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттігінің үлкен мұрасы, деді Норвегиядағы Қазақстан елшісі Еркін Ахынжанов. Кеңес одағының Семей полигонына алғаш рет атом бомбасын сынағына биыл 70 жыл толатынын және 91 жылы 29 тамызда президент Нұрсұлтан Назарбаев өзінің жарлығымен полигонды жапқанын еске салды. Қазақстан және оның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев алғашқардың бірі болып, әлемнің эпицентрінде кітабында ядролық қаруды жою жөнінде жұмысты күшейте алатын білім мен ресурстарға ие болу керек деп жазылған.
бейбітшілік эпицентрмен сипатталған Қазақстанның тәжірибесі өте пайдалы. Өткені кеңес одағынан кейін ядролық қарулар мен ядролық қондырылғандар елдер шығарылды. Бұл басқаларға жақсы үлгі болып табылады деген. Нұрсұлтан Назарбаевтың сындарлы 10 жыл кітабы жаһандық қоғамды серпілту, түйінді мәселелер хақында ортаға өзін толғандырып жүрген, жүрегін ауыртатын ойларды тастау, соларды шешудің өз тұрғысындағы жолдарын айта отырып, баршаны үн қатысуға шақырады. Осы сындарлы 10 жыл кітабында терроризм проблемалары, аймақтық қауіпсіздік және олармен күресу жөнінде проблемалар көрсетілген. Кітап кіріспе мен түйіннен басқа 5 бөлімнен тұрады. Құрметті студенттер, жастарымыз салт дәстүрімізді көзден қарашығындай бағып жүретін, көптің көкейіне үміт отын жағып жүретін, адамзаттың озық ой көгінде ағып жүрегінде болуы тиіс деп Нұрсұлтан Назарбаев деген. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сындарлы 10 жыл кітапта өмірлік маңызды проблемаларға, қоршаған ортаны, табиғатты, адамдардың сенімен сана сезімін, халықтар арасындағы қоғамдық қиындықтар, бүлдіретін қара ниет күштер алдындағы алданушылығына сендіріп, оқырмандарды пайдамысына ниетісіне айналдыра алады. Бұл кітапта метафоралық өз басынан өткізіп, барып, сенімен түйіндеген тұжырымдамалар аз емес. Кітапта баяндаудың әдістері қолданады, әртүрлі. Кітап өте жаттық түсінікті тілмен жазылған. Келесі сұрағымыз, жаңа Қазақстан ол ұлы істердің ұйытқысы болған, ұлы дала мұрагері Нұрсұлтан Назарбаев Нұрлы жолы, Қазақстандық даму жолы бағдарламасын тарихи маңыздылығы. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстандық даму жолының іргелі құндылықтары мен ерекшеліктері туралы баяндаған. Нұрсұлтан Назарбаевтың Нұрлы жолы Қазақстандық даму жолы негізгі құндылығы және бірегейлігі. Өтпелі кезеңнің қиыншылықтары, экономикалық дағдарыс, әлеуметтік шиеленіс, тұрмыс деңгейдің төмендеуі, жұмыссыздық, қылмыстық көбею, оларды еңсеру жөніндегі шаралар, экономиканың құрылымын өзгерту, әлеуметтік бағдарламан нарық құру, жекелешендіру және бағаны ырықтандыру, инвестициялық саясат. Осы кітапта бағдарламада көрсетілген. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қанатты нұсқасымен ең әуелі экономика, сонан сол саясат деген. Құрметті студенттер, келесі сұрағымыз, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 30 елдің қатарына ену мақсатында бағытталған жанару тәуелсіздік белестері атты еңбегінде. Мәдениет және ақпарат министрлігі, ақпарат және мұрағат комитеті, әдебиеттің маңызды түрлерін басып шығару бағдарламасы бойынша 2012 жылы осы кітап шығарылады, жарық көреді. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасының қоры кітапқа Қазақстанның саяси және әлеуметтік экономикалық даму барысы, сонымен қатар елбасының жолдауы, түрлі форумдар мен сессияларда сөйлеген сөздерді топтастырылған. Елбасының тәуелсіздік белестері еңбегі Қазақстанның қазіргі тарихының аса күрделі жарқын сәттерін баяндайды. Құрметті студенттер, осы слайдта тәуелсіздік белестері кітабы
Нұрсұлтан Назарбаевтың көрсетілген назар аударыңыз. Болашақта Қазақстан тарихнамасының өзекті мәселелерінің бірі тәуелсіз Қазақстан мемлекеттігін пайда болу, қалыптасу және даму тарихы болары анық. Тағдырдың жазуымен тарихымыздың ең бір күрделі кезеңінде ел басшылығына ие болған Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ел басқару ісімен қатар бірнеше еңбектер жазып, тәуелсіз Қазақстан тарихының деректер негізін қалауға да өз үлесін қосып келеді. Нұрсұлтан Әбішұлы еңбектерінің ғылыми және практикалық маңызы мүлде басқа ендік, басқа байлықтан анықталып жатады. Онда отандық, өңірлік және әлемдік ауқымдағы құбылыстар түгел қамтылады. Республика өмір үшін маңызды бір шешім қабылдау үшін елбасының әлемнің ірі мемлекеттерінің даму тарихындағы осы тектес мәселенің оң шешімін табу жолындағы тәжірибелерді түгел сараптап шығатынды және соның негізінде өзінің стратегиялық болжамдарымен тұжырымдарын мейлінше айқын дәлелдеді. Негізгі қасиеттермен дарала түсінетіні аңғарылады. Тәуелсіз елдің тұңғыш президенті ретінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қаламынан туындаған еңбектерінің тарихи маңызы өте зор. Елбасы кітаптарында тәуелсіз Қазақстан Республикасының тарихы ең алғашқы күндерінен бастап барлық қырынан дерлік беленінген. Мемлекетімізді қалпына келтіру барысындағы алғашқы нақты іс-шараларын бастап, ел өміріндегі елеулі оқиғалар жан-жақты баяндалған. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің өмір баянының негізгі кезеңдерін атаңыз. Екінші сұрақ. Елбасының Астананы ауыстыру туралы шешімінің себептері неде? Тұңғыш президенттің сындарлы 10 жыл еңбегі қандай мәселелерді қаралды? Төртінші сұрақ. Нұрсұлтан Назарбаевтың 21-ші ғасырдағы жаһандық тұрақтық дамудың энергоэкологиялық стратегиясы кітабы мазмұны қандай? Келесі, бесінші сұрақ. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тәуелсіздік белестері атты еңбегінің маңызы қандай? Құрметті студенттер, ұсынатын әдебиетке назар аударыңыз. Бүгінгі дәріс тақырыбы аяқталды. Құрметті студенттер, назарларыңызға көп-көп рахмет, сау болыңыз.